ерте-ерте-ертеде. Осылай басталатын әрбір ертегіні ата жерлерімізден тыңдап өстік қой. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым деп басталатын ертегіні білетін шығарсыздар. Білесіздер ме? Білесіздер ме? Білетін болсаңыз, бұл ертегідегі басты кейіпкер міне алдымда шашылып жатқан бауырсақ. Қымбатты көрермендер, таң нұрлы болсын, қымбатты әріптестер, көңілгелеріңіз қалай? Әдеттегідей атыраудан сөйлеп тұрмыз. Дәл қазір тыста көбұлттың басын біріктірген бауырсақ пати өтіп жатыр. Ендеше бүгін бауырсақтың қалай дайындалатынын, қалай пісірілетін барлығын сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Айтпақшы, таңғы асты ішіп жатсаңыздар, астарыңыз дәмді болсын. Кеттік. Қалайсыздар? Жол берсеңіздер. Сәлеметсіздер ме? Көңіл күйлеріңіз қалай? Көңіл күйлеріңіз қалай? Міне, қымбатты көрермендер, дәл қазір қызу жұмыстың қамына кірісіп кеткен біздің көпұлтты өкілдері қазір өздеріңіз көріп тұрсыздар, бізге назар да аударып жатқан жоқ. Мен осы жерде шетте тұрған апамнан сұрай берейін. Қалай өтіп жатыр бүгінгі шара? Жақсы. Бүгін мына этностың өзге ұлт өкілдері біздің қазақтың ұлттық тағамы бауырсақ туралы, мына бауырсақ парти деп аталады, сол бауырсақтың түрлерін пісіріп, сол біздерге көрсетіп жатыр. Бұл бауырсақтың да түрлері өте көп. Мысалы, оның ішінде шай бауырсақ деген бар, шай бауырсақ, ши бауырсақ деген бар, ол ұзыншалап кесіліп пісіріледі әрқайсының. Оның манағы жасалу қолданып қосылатын мана қоспалары әртүрлі. Жол бауырсақ деген болады, жолға шыққан адамдарға пісіріледі оны. Ол қатып қалмау үшін жолда оған май қосады, манағы сүт қосып, айран қосып пісіреді. Енді қымбатты көрермендер, апамыз барлығын жете түсіндіріп айтып берді. Енді дәл қазір этнос өкілдерінің өздерінен сұрап көргім келіп отыр. Қалай дайындалып жатыр барлығы? Так. Қалайсыздар? Көңіл күйлеріңіз жақсы ғой. Қандай бауырсақ дайындап жатырмыз? Қандай бауырсақ дайындап жатырмыз? Қазақша бауырсақ. Енді пішіндері әртүрлі ғой мына. Мысалы, сіздер басқаша қылып, мына жерде төрт пісті. Томпақ бауырсақ сіздерде. Томпақ бауырсақ. Ал сіздерде кірпіш бауырсақ, иә? Дружба народов, бауырсақ. Дружба народов, да. Дұрыс айтасыз. Бауырсақ достық үшін дейсіздер. Бауырсақ нас сегодня всех объединил. Ала, өлең айтуға бола ма? Вот. Мен баян так айтам. Міне, өлең айтуға бола ма деп сұрап жатыр. Әрине, өлең айтып жасаған әрбір іс оңады дейді, кәне бір өлең айтып жіберейік. Қандай өлең айтамыз? Ауылым. Ауылым, әне, кеттік ал. Ауылды бір арылап қайтайық, қалада тұрсақ та. Ал апа, енді өзіңіз нұсқаушысыз ғой, қалай илеп жатыр қазір? Жақсы, өте жақсы. Мінекей мынау алғашқы дайын бауырсақты қазір енді қуыруға дайындап жатыр. Мына жерде әлі де иленіп жатқан ұндар, не бауырсақтың қамырлары бар. Негізінде мына қазақтың ырымы бойынша мына нан илегенде ұн бірігеді ғой. Сол ұн біріккен сайын, нан илеген сайын ұн бірігеді. Сол ұн біріккен сайын ол үйдің берекесі ырыс артады дейді. Сондай бір жақсы ырымы бар қазақтың. Себебі қазақтың әрбір ырымы ол бостан босқа айтылмаған. Оның ар жағында бір философиялық түйін бар. Сондықтан да мінекей егерде манағы сол нан көп болса ол үйде, береке болса, береке болады. Әрбір нан иленген сайын ол үйдің берекесі арта береді деген сондай бір жақсы қазақ халқы біздің бабаларымыз тәмсіл қалдырған жақсы тәмсіл. Мінекей енді қыздар бастап қуыра беруге болады. Мына біріншісін, енді қалған бауырсақтар әлі де дайындалып жатыр. Әртүрлі түрінен дайындалып жатыр. Енді апа, сіз өзіңіз жақсы бір деректерді, мағлұматтарды айтып жатырсыз ғой. Мен де осы тұрғыда деректер келтіріп кетейін. Жалпы біз ауылда өзіміз осылай қолдан нан илеп оны пісіреміз ғой. Ал мысалы шет елдерде, мысалы өзімізде, мысалы Монголия астанасы Улан-Баторда бір пісіргенде 800 кг бауырсақ пісіретін техника бар екен. Ол 10 жылдан бері қолданып келе жатыр екен. Ал Ресейде бір сағатта 36 кг бауырсақ пісіретін арнайы техника бар. Ал өзіміздің Қазақстанда осылай біздің апаларымыз, әжелеріміз, әпкелеріміз жүріп, әңгіме айтып жүріп, өлең айтып жүріп, бір пісіргенде мол бауырсақ пісіріп тастайды ғой. Иә. Берекесін берсін. Бауырсақ әзірлеу ол бір түрлі опыт керек.
ол жастарға баста үйретеміз, қалай сүру керек. Мысалы, қаз Қазақстанда тұрватқан халық көп ұлтты, ол бәрі бізіміз бауырсақты бастаймыз. Пироги готовим и бауырсак обязательно столды қоямыз. Хай мерекет болса да, соны бөтін жасаймыз. Ол деген халық силау. Мақал бар, ел силағанда халық силайсын, халық силағанда тіл силайсын, тіл силағанда наны силайсын, а бізді наны ол деген бауырсақты басталады. Ай, бәрекелді. Қымбатты көрермендер, дәл қазір алғашқы бауырсақты қазанға тастап жатырмыз. Міне. Өте әдемі көрініс. Қымбатты көрермендер, дәл қазір алғашқы бауырсақтар түсіп жатыр. Түсі алтын түстес, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Біздің ұлттық дәстүріміздің, ұлттық тағамымыздың ең бай тұстары осы десек те болады. Дәл қазір міне біреуін алдық, дәмін көрейік. Дәмді, бірақ ыстық. Қымбатты көрермендер, дәл қазір алғашқы бауырсақтың дәмін татып көрдің. Дәмі тіл үйрет, яғни алуан түрлі бауырсақ бар, өздеріңіз көргенде, бірақ дәмі бірдей. Енді ұлттық құндылығымызды, ұлттық тағамдарымызды осылай ұлықтап жүруіміз керек деп ойлаймын. Қымбатты әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Сәуірбектен Дастан, Таңшолпан үшін арнайы Атыраудан.